Сәлем, құрмет көрермендер, сіздермен бірге IT-сервис кезет каналы. Бүгінгі бұл видео сабақта мынандай бір XBO деген телефонды бетінде графикалық коды бар екен, соны ашып, яғни сброс настроек, яғни hard reset жасау керек. Оны жасау үшін екі клавишты бірде басамыз. Плюс өшіру, яғни питание включение, одан кейін плюс. Басып тұрамыз. Мінекей мына жерде үш пункт шығады. Recovery, fast boot, normal. Recovery-ға келген кезде, яғни плюспен жылжытамыз орнын, ал минуспен растаймыз. Ал recovery несіне кіру үшін, ары қарай жалғастыру үшін минуспен питанияны басасыздар, сонда минус, одан кейін питанияны бассаңыздар неге кіресіздер, яғни мына recovery бөліміне толықтай кіреміз. Енді бұл жерде бізге керегі болатын, қазір анық болсын сәл, бізге керек пункт wipe data factory reset. Бұл жерде питание іске аспайды, өшіп қалады, сондықтан біз плюсті басамыз. Минуспен түсеміз төменге, плюспен растаймыз. Бізге керек yes delete all user data, яғни толықтай форматтау. Wiping data форматталып жатыр. Формат кэш, кэш память. HTC-ді көшіріп, XBO қылып шығарған екен телефонды. Қосылған соң видеоны жалғастыратын боламыз. Мінекей достар, форматталып бітті. Енді бізге керек болатын пункт reboot системінің бірінші тұрған, соған басамыз, яғни плюс кнопкасын басамыз, телефон перезагрузкаға кетеді. XBO дейді, негізінде HTC емес, XBO екен. Енді копия қып шығарған болса керек, телефон толығымен ашылған соң видеоны жалғастырамыз. Сіздердің уақыттарыңызды үнемдейін дегенім ғой. Мінекей достар, телефон қосылды. Окей. Енді Қытай ғой, енді бұл телефон Қытайлар шығарған. About phone Android версия 6 деп қойыпты. Өтірік болса керек. Мінекей телефон қытайский телефондарда өз қолымызбен үй жағдайында ашуға да болады. Сіздермен бірге болған IT-сервис кезек каналы. Егер видео ұнаған болса, лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар. Сау болыңыздар.